Мемлекет басшысының Түркістандағы құрылтайда айтқан ұсыныстары ұлттық комиссияның жобасына енді. Бүгін тиісті қаулыға қол қойылды. Мектептегі адам құқы және балалар әдебиетін жаңғырту сабақтары осы құжатта қамтылды. Мемлекеттік органдар мен үкіметтік емес ұйымдарға да ұсыныстар бар. Ұлттық комиссия мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау үшін қоғамдық ұйымдардың, ғылыми орталықтардың және мемлекеттік органдардың күш-жігерін біріктірмек. Бүгін әсіресе адал адам идеясы айтылды. Оның ішінде президент атап өткен өскелең ұрпақ тәрбиесіне басымдық берілді. Мәселен, ұлттық комиссия мектеп бағдарламасына адам құқықтары бойынша сабақ енгізу, қатыгездік пен зорлық-зомбылықты насихаттайтын ресурстарды бейтараптандыруды қамтамасыз ету ұлттық комиссияның жанынан қазақстандық ғылыми ұйымдардың консорциумы немесе ерікті бірлестігін құру бойынша жұмыс істейді. Кітап шығару саясатының тұжырымдамасын әзірлеу бұл бағыттағы қаржының 25%-ын балалар әдебиетін шығаруға бөлу көзделіп отыр. Ал мемлекеттік сыйлықты тағайындау кезінде балаларға арналған шығармаларды жеке бөлім ретінде қарастыру қолдау тапты. Хош, осыдан соң Аида Балаева елдегі өзгерістерге тоқталды. Өздеріңіз жақсы білесіздер, былтыр 16 наурызда мемлекет басшысы қоғамдық саяси тұрғыда жаңғырудың үлкен бағдарламасын ұсынды. Оның негізінде оған дейін жүзеге асқан 5 саяси реформалар бастамасы жатса, қазіргі таңда біз бұрынғы бұрын-соңды болмаған ауқымды өзгерістердің куәсі болдық. Президент әкімшілігі басшысының орынбасары, әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның төрағасы Аида Балаеваның айтуынша, ұлттық комиссияның тұғырнамасы Түркістанда өткен құрылтайда мемлекет басшысы айтқан түйткілді мәселелерді шешуге бағытталған. Президент адал азамат, ұлттың жаңа сапасын қалыптастыруға, зерделі, озық, адал қазақстандықтар тәрбиелеуге бағытталған бірқатар ойларды айтты. Бұл мемлекеттік сектор үшін идеологиялық жұмыстың негізгі бағыттары бойынша нақты іс-қимыл бағдарламасының бір түрі. Ал ұлттық комиссия төрағасының орынбасары Ләззат Рамазанова балалар мен ересектер арасында экологиялық саналы мінез құлықты тәрбиелеудің маңыздылығын, сондай-ақ ұлттық құндылықтар мен отандық брендті дамытуда әйелдердің рөлін атап өтті. Құрылтайда айтылған көп ойлардың барлығы енді азаматтардың, ел азаматтардың ойында да бар, көкейінде жүрген көп проблемалар көтерілді. Бірақ ең бастысы мынау біздің ұлттық комиссияның аясында өзінің мандатына байланысты күрделі сұрақтардың бір емес бірнешесі көтерілді. Оның ішінде әрине отбасылық құндылықтарды нығайту ол бірінші қадам болып саналады. Екіншіден осы отбасы тәрбиелеген азаматтарымыз еліміздің елеулі азаматы болсын деген ниетпен әрине біз ең бірінші мынау атанаға атана болуды үйрету, оның мынау дұрыс қалыптасуы, дұрыс білім алуы осының барлығы мынау ең бірінші тек қана мынау мемлекеттік органдар емес, бұл енді жалпы қоғамның міндеті деп айтсақ та болады. Құрылтайда мемлекет басшысы атап өткен тағы бір маңызды сала бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі және мемлекеттің ақпараттық саясаты. Ұлттық комиссияның мүшесі, коммуникация саласының сарапшысы Назым Жанғазинова ескі көзқарасты өзгерту керек дейді. Осылайша мемлекеттік органдар мен азаматтар арасындағы қарым-қатынасты жаңғыртуға басымдық беріледі. Ұлттық комиссияның қаулысында қамтылған барлық ұсыныс мемлекеттік органдардың жұмысына енгізіліп, азаматтық сектормен бірлесіп жүзеге асырылады. Қорған Қонысбайұлы, Айнұр Қуатқызы, Мирлан Алтынбек, Бақытбек Нұртаев, хабар 24.